Есенсіздерме, қымбатты көрермен, я таң атпай, таңғы вайп, осылай ұйқы ашу және таңғы астан басталады көп отбасында. Енді жұма таңы жақсылыққа толы болсын дейміз, бұл тұста берекенің бастауы боп саналатын. Осы жаңа ғана айтқан таңғы ас екені белгілі, әйтседе күнделікті күйбең тірліктің қаммен оны жақсылап дайындауға асықпай отырып жеуге уақыт таппай жатамыз. Бірақ алдында самауыр қайнап, дастархан жайнап тұрса, одан кім бас тартсын, не? Байқасаңыз, тек бойдағы жалқаулықтың әсері басым екені анық. Ал біздің таңшолпанның ас мәзірінде оны көрген көрермен әрине жазып алса, ол өте таптырмайтын тағамдар, ал оны жасайтын бүгін бізде өздеріңізге таныс 5-ші күні бізге тағам дайындап жүрген Дархан Мырза, қош келдіңіз бүгінде. Қайырлы таң. Көңіл-күйіңіз қалай? Тамаша. Бүгін көрерменге ерекше рецепт ұсынуға дайынсыз ғой? Дайынбыз. Иә, ендеше біз кіріскенше сөз кезегін Қонысбек әріптесіме берсем. Қонысбек, қайырлы таң. Я футбол туралы тақырыпты Қонысбек әріптесім тарқату керек болатын, сәлден кейін тарқатамыз. Ендеше ұрыста тұршық, біз кірісейік. Бүгін не дайындаймыз және оның құрамында не болады? Бүгін бізде тауық етінен жасалған және апельсин шырыны қосылған және де пайдалы жарма. Крупа деген. Ненің жармасы бұл? Күріштікі ғой? Күріштің бір түрі деп саналады негізі. Гранола ма? Жоқ, гранола емес. Бұл бұлғыр деген крупа. Бұлғыр жармасы қымбатты көрермен. Біздің таңға шынмен де ерекше болғалы тұр. Ал пеш қосу керек пе сізге? Пеш қосу керек. Бастай береміз ба? О, сіз деген үйреніп алыпсыз ғой қосуды барлығын. Біздің студиямызға қалай үйреніп қалдыңыз ба жалпы? Үйреніп қалдық. Мен көмек керек пе? Сізден әзірше көмек керек емес. Онда мен сізге сұрақ қойып, кедергі жасайтын боламын. Жақсы, енді бұл таңғы ас қаншалықты, мысалы, жеңіл, қаншалықты пайдалы, соған тоқталайықшы, я, көрерменге. Тауық етінен жасалған. Тауықтың төс еті ғой бұл? Я, филесі деп айтамыз, төс еті. Бұның негізі ақылаждену түрін алған жеңілде болады. Я, мұздатып алған, және мұздатқыштан шыққан әкен толықтай ермесе, керісінше жақсы, я, ол? Ермесе, ерген түрін тез дайындалады, дейді, ермесе де бұны оңай тәсілдерін қазір көрсететін боламыз. Жақсы. Міне, қымбатты көрермен, бізде нағыз аспаз, қолмен дайындайды дейді ғой. Мынау тауық етін көбісі пісірген кезде біле бермейтін лайфхактың бірі, оның мынау кілегей деп айтып жатады, қабыршағы деп айтып жатады. Клеонкасы байытқан кезде, оны алып тастасаңыздар, тауығыңыз әрі бауырап пісет, әрі кәдімгі түрде әдем болады, е? Мына арасынан қатқан болғандықтан арасынан пышақпен кесіп аламыз. Және маринадына кірісеміз. Маринадта бізде 7-10 минуттай тұру керек. Тұру керек. Ал бізде онда дайыны бар ма? Дайыны жоқ. Онда бізге оны 7-6 минут күту қажет жоқ. Біз бірден жасап көрек, қалай болар екен, нар тәуекел. Ал біз тауықты тұздап жатырмыз, қымбатты көрермен. Қара бұрыш. Я бұрыш, паприка, және басқа жағын аударып. Тұз. Май қоспайыз қойған? Қазір қосамыз. Май қосу себебі екені тауық өте құрғақ. Құрғақ. Енді айтыңызшы, осы аспаздық. Кейінгі кезде трендте болып жатқан мамандықтардың бірі ғой, ал сіз бұл аспаздыққа қанша жыл бұрын келдіңіз? Бұл жолға 10 жыл бұрын келдім. 10 жыл бұрын, 10 жыл бұрын енді трендте болады деп ойладыңыз ба? 10 жыл бұрын Қазақстан кухнясы енді дамып, қазіргі деңгейге жеткеніне білініп тұр. Қазір шетел деңгейінде
өте-өте мықты дамыған. Дамыған. Жақсы, Дархан Мырза, қараңыз, біз тұздығымыз сыңып біткенше, дайын болғанша, дайын болғанша. Я әңгімемізге өтір қоя тұрып, дәл қазір сөз кезегін Конспек әріптесімізге берсек, ол көрерменге футбол туралы ақпаратты жеткізуге асық. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз, иә, таңғы ас жасап жатырмыз, оны жалғастырып жатырмыз. Мінекей, дәл қазір бізде өздеріңізге көрсеткен күріштің бір түрі, қалай дедіңіз? Булгур. Булгур жармасын дайындап жатырмыз. Ал ендеше мынау экранда шығып тұрған рецепті ұялы телефондарыңызға түсіріп алыңыздар, немесе үлгерсеңіздер жазып алыңыздар. Бүгінгі таңғы асқа қажетті ингредиенттер: тауық еті, 200 грамм булгур жармасы, апельсин шырыны, кілегей, жалбыз, одан кейін сарымсақ, тұз, бұрыш, паприка, қалауыңызша. Иә, енді Дархан Мырза, өзіңізден бір-екі лайфхак үйреніп алсақ деп тұрмын. Сіз мынаны үздіксіз қозғап тұрсыз. Неліктен? Біздің уақытымыз кішкене тығыз болғандықтан, мына максимальный температура дейді ғой. Сол тезірек пісу үшін қатты қайнап атқан күрішті араластырып тұру керек. Жиі араластырып тұру керек. Жабысып қалмау үшін. Иә. Осы бугур жармасы туралы сұрайыншы өзіңізден. Сіз айттыңыз, жиі қолданамын, бұл өте пайдалы деп айтып жатсыз. Нақтырақ айтсақ, бұның пайдасы неде? Бұның пайдасы өте көп. Айта берсе, негізі интернет желісінде қарап оқысаңыздар болады. Және де қазіргі таңда мейрамхана желісінде өте жиі көп қолданады. Себебі бұның бұлшық еттер өте пайдалы, және бұлшық етке бай. Қан диабетін алдын алады деп айтып қалдыңыз. Соған пайдалы. Сахар диабет дейді, сол қант диабетін емдейді екен, қымбатты көрермен. Жиі қолданыңыз, тіпті бұны жеуге болмайтын жағдайлар да болады екен. Ол қандай адамдарға? Кишечникпен проблема бар адамдарға. Іш құрылысында, егер ауыратын болса, бұны жиі қолданудың қажет жоқ, өйткені бұл өте ауыр дейді. Күрішке қарағанда, басқа жармаларға қарағанда өте ауыр жармалардың бірі. Бұл қорытылуы қиын. Қорытылуы өте қиын. Және іш құрылысын тазартуға бұлшық еттер пайдалы болғаннан кейін ішкі құрылыстың жаман керек емес заттар өзіне сіңіріп алады. Өзіне сіңіріп алады да, және солай тазартады. Солай тазартады. Түсінікті. Енді Дархан Мырза, біз тауығымызды қуыра берсек, иә? Қуырамыз. Оны бұқтыруы деген болмай ма? Бұқтырып қойса өзі? Бір минут қайнатамыз да бұқтырамыз. Су бәрі тартылды. Бізге су тартылғаны керек болып тұр. Қатты қайнатқаннан. И бұқтырып қоямыз. Иә, қымбатты көрермен, егер сізге күрішті тезірек пісу керек болса, онда осылай қатты отқа қойып араластырып тұрсаңыздар, 5 минутта гарнирыңыз дайын болады. Бұл гарнир ғой бізде. Гарнир. Енді Дархан Мырза, өзіңіздің мамандығыңыз туралы басында сөз қозғадық қой, сұрайыншы, сіздің әдетте бізде ер азаматтар аспаздықты таңдайтын болса, оған кейде қарсы болып жатады, кейде түсінбей жатады, иә? Өзіңіз бұл мамандықты қалай таңдаңыз, қалай жалпы қызығушылығыңыз артты? Негіз мамандығыңыз қандай сіздің? Мамандығым менеджмент, сфере торговли и продажи деп айтқандай. Саудагерсіз? Саудагер, кәсіпкер, саудагер. Бірақ аспаздыққа келдіңіз? Аспаздыққа үйтіп-үйтіп айналып, осы жолға алып келгенін өзім білмей қалдым. Байқамай қалдым. Жақсы. Мейрамхана, жас кезімізде мейрамхана желісінде көп жасайтын біз. Әке-шешемізге көмектесу ретінде, бала ретінде қазіргі таңда да көп официант болып жұмыс істейді ғой. Сол салада... Сол жақта жүрдіңіз де, осылай келдіңіз. Жақсы, енді сіз сияқты бізде аспаздыққа қызығып жатқан ер азаматтар көп қазір кезде, иә? Оның барлығына себеп қалай ойлайсыз? Осы кейінгі кезде телевидениядан көрсетіліп жатқан көптеген шетелдік аспаздардың жұмыс істеп жатуы себеп болды ма? Әлде шынымен де трендке айналған мамандық болды ма? Қалай ойлайсыз? Неліктен көптеп қызығып жатыр қазір? Әсіресе ер азаматтар. Өте жақсы сұрақ.
шыны керек, я өте қазір дамып кетті. Ол жағы қазір... Бәлкім қазақ асханасының дамып жатқаны шығар. Қазір негізі гастрономия дейді ғой, гастрономия өте жақсы дамып келе жатыр. Қарқынды дамып келе жатыр, я оны білеміз. И соған себеп деп ойлайым, қазір жас балалар сол маманды таңдап, және тамаққа құмар болып жатқан ойлайым. Жақсы. Я олай болай берсін, шынымен де аспаздық ол өте керек мамандық. Керек мамандық. Тауығымызды қуыра берсек біз, е? Так, табамыз қызып қалды. Табамыз қатты қызу керек. Қатты қызу керек. Қатты қызу керек. Mm-hmm. Ал енді қызық енді басталады, қымбатты көрермен аспаздың айтуы бойынша тауықты қуырып, біз оған апельсин шырынын құяды екеміз. Мұндай десті көріп едіңіз. Мен бірінші рет көріп тұрмын, енді қазір дәмінде көру бұйырайын деп тұр, міндетті түрде бөлісемін. Ал... Опа, бізде қазір бұғып тұр, бұқтырып алғаннан кейін ерекше дәм беру үшін біз мята деген жапырағын қосамыз, және кілегей. Кілегейді біз гарнирге қосады екеміз. Әдетте біз тауыққа қосатын едік қой. Жоқ, тауыққа бүгін апельсин шырымен көрсететін боламыз. Жақсы, жақсы. Мінекей қымбатты көрермен, гарнирімізде ерекше болғалы тұр. Өйткені жалбыз дәмі бар. Кілегейде жасалған күріш жейміз бүгін. Иә, енді Дархан мырза, өзіңізді тағы да әңгімеге тарта отырсам, иә? Мына қызды сау жерін. Аха. Бізде алып түсті мені. О, не деген дауыс, не деген иіс мына біздің асханада бүгін. Бүгін жақсылап екі жағын қызартып алу керекпіз. Қызартып алған бетте екі жағын жақсылап апельсин шырын құямыз да бұқтырамыз. Мы должны... Сөлін тартып алу керек қой тауық, иә. Тауықтың төсеті жалпы соның қасиеті сондай, кез келген шырынды, кез келген сөлін, иә, тұздықты өте тез бойына сіңіріп алады. Өте жеңіл еттердің бірі деп айтсақ болады. Енді Дархан мырза, мен кейінгі кезде аспаздардан байқайтыным, осы әлемдік асханадағы рецепттерді біздің қазақ асханасымен байланыстыруға тырысады. Өзіңіз жалпы солай эксперимент жасайсыз ба? Ондай эксперимент әлі жасап көрген жоқпын. Бірақ өте қызығамын, өте қызығамын. Қазіргі таңда өте осындай... Мысалы, егер жасайтын болсаңыз, қай елдің асханасымен жасар едіңіз? Өзіміздің? Өзіміздікін қай елдің ас мәзірімен араластырып эксперимент жасар едіңіз? Еуропа елімен. Еуропамен. Европа асханасымен біздің асхананың ұқсастығы мен ерекшелігі қандай? Мынаның қызарды. Қараңыздаршы, қымбатты көрермен. Міне. Қандай керемет болып пісіп жатыр тауығымыз. Енді камера сіздерге біздің ас үйдегі иісті толық бере алмайды. Бірақ менің сөзіме сеніңіздер. Өте керемет тамаша вайб болып жатыр. Екінші жағын қыздырып алғаннан кейін апельсин шырынын қосамыз. Бұл қай елдің асханасынан? Бұл Европа елінің асханасынан. Таңғы асы ма? Европейское блюдо дейді ғой. Сізге бұл негізі таңғы ас деп саналмайды негізі. Рахмет. Иә. Обед. Бұл таңғы асқа емес, көбінесе кез келген уақытта дайындала береді. Кез келген уақытта дайындалуға, иә. Кешкі ужынға да дайындалуға болады. Иә, қымбатты көрермен, үйдегілерді таң қалдырамын десеңіз, жан жағын қыздырып алу керек. Иә. Біз екі жағын емес, төрт жағын. Запечатать корочку дейді ғой, ішіне іші сочный болу үшін жан жағын біз жақсы қыздырып алу керекпіз. Екі жағы да қызды. Төрт жағын. Иә, мен де әдетте үйде солай жасаймын. Апельсин шырынына көшеміз. Апельсин шырынын құямыз. Ал, құяйық апельсин шырынын. Ал, міне, бүгінгі таңғамның ерекшелігі. Сімілі. Ал. Mm-hmm.
Ал мен біздің тауғымыз енді бұқтырлуы қажет, е? Біз тауғымызды бұқтырып қайта қосылатын боламыз. Дәл қазір мен кезекті әртістеріме берсеме. Жақсы. Я, құрмет көрмен, біз әлі ас үйдеміз, біздің тамағымыз дайын болуға жақын, тауығымыз апельсин шырынында бұқтырылып жатыр. Ал гарнирді айта өтсек, біз сюжет барысында гарнирге не қостық? Бұлғыр крупамызды біз суға қайнатып бұқтырып пісіріп алдық. Және де дәмі ерекше болу үшін сармай қостық. Және кілегей қостық, және сіз айтқан қойдық, некеңіз, және жалбызды қосамыз. Жалбызды қосамыз. Қанша жапырағын? Бір жапырағы кесу керек. А, бір жапырағын кесу керек. Бір жапырағын кесеміз. Жалбыз әдемі ерекше дәм беру үшін. Дәм беру, дәм. Өте майда қылып. Я. Одан өзге қажетті қандай ингредиенттер керек? Бұл асқа мінекей экранда көрсетіліп тұр. Тауық еті, бүгір жармасы, апельсин шырыны, кілегей, жалбыз, сары май, сонымен қатар қалауыңша тұз, бұрыш, паприка және өзге де дәмдеуіштер қоссаңыздар болады. Я, біз гарнирімізге жалбызды майдалап, турап, қосып жатырмыз. Исі енді керемет. Оны қайтадан жауып қоямыз. Өйткені бұқтырып қоямыз. Ал біздің апельсин шырында дайындалып жатқан тауығымыз да кішкене аз ғана уақыттан кейін дайын болады. Өйткені мынау шырын бізде соус болу керек. Соус болады, иә. Таза тұрсын. Не тартылып келе жатқаны көрініп тұр. Бұл қайнаған бетте бұл піседі. Иә, құрметті көрермен, ендеше біз сәндеп, әрлеп асымызды өздеріңізге көрсеткенше, дәл қазір назарларыңызға әсем ән ұсынсақ. Шетіне салу керек қой, иә? Шетіне салу керек, жақсы. Иә, құрметті көрермен, біз әдемілеп ұсынуға дайындап жатырмыз тағамымызды. Осындай тәрелкенің шетіне салып, оны қазір қасына тауықты қойып, айтпақшы тауық демекші, бізде ашып көрсетіңіз қақпағын, е? Құрметті көрермен, тауығымызды осылай кестік. Себебі бізде уақыт аз, білесіздер, ал тауықтың толықтай пісуіне кішкене уақыт жетпей жатыр. Сол себепті бізге мінекей тұздығы да дайын болды, тауығы да қандай әдемі болып пісті. Егер үйде де шынымен асығып тұрсаңыздар, тауықты осылай кесіп-кесіп өте ұқыпты табаға салып пісірсеңіз болады. Мен гарнирі дайын. Тамаша, қазір бір минуттан кейін көрсетсамызды. Бір минуттан кейін тауықты саламыз. Тауықты саламыз. Сіз деген кәдімгі нағыз аспаз сияқты толықтай пісіріп, соусын құйып, үстіне тұздығын пісіру керек. Тамаша. Енді Дархан мырза, бұл тауық үшінмен жеңіл астың бірі ғой. Түшкі асқа да өзіңіз айтпақшы, кешкі асқа да жей бер. Енді өзіңіздің жалықпай жей беретін тағамыңыз бар ма? Енді біз қазақ болғаннан кейін біз палау, бешбармақ, қуырдақ, лағман дейді ғой. Ет жақсы көресіз. Үйде қандай тамақ анамыз жасап береді, сол тамақты жей береміз. А, үйде тамақ жасамайсыз ба сонда? Мен үйде тамақ жасамаймын. Мәссаған. Ал демек анаңыздың тағамы сіздің ең сүйікті тағамыңыз. Сүйікті тағамы, иә. Тамаша. Ең сүйікті тағамы ол үйде жасалған манты. Иә. Көбісінің солай сияқты, көбісінде қымбатты көрмеймін, иә. Ең сүйікті тағамы қандай десе, анам жасаған тағам деп жауап береді көбісі. Жақсы, біздің асымыз дайын. Енді өздеріңіз тәрелкеге салу процесіне куә болсаңыздар болады. Тұздығын қараңыз, алтын түсті деп айтады, иә. Қоңырқай тауығымыз да әдемі қуырылды. Салынамыз. Мінекей. Дәл мейрамханадағындай, иә. Жалпы асты дайындау ол 50% жұмыс, ал қалған 50% ол әрине ұсыну, сәндеу. Сәндеу дұрыс айтасыз. Әрлеу. Ал біз бүгін іштеңе жоқ қой бізде. Біз немен әрлейміз? Соусымен, иә? Соусымен. Бұған тамаша. Мына түп жағынан алсаңыз кішкене қоңыр екен, күшті болып тұр. Жоқ, ол одан алуға болмайды. Иә, ол уже
жанып кеткен деп саналады, сол үшін бер жағындағы сарысын аламыз. Жақсы, жақсы. Ал менің қасығым дайын, жеуге дайынмын. Және мята қосасы саламыз, әрлеуге. Бетіне. Мен мынау апельсин шырынына піскен тауықтан бұрын гарнирін дәмін көрім келіп тұр. Әрине? Екеніз. Мәссаған, қандай күшті. Тамаша, міне қымбатты көрермен. Сіздер үшін осындай тағам дайындап жатқан біздің аспазымыз. Ал мен дәмін көріп, оның дәмін бөлісіп боламын. Маған тауық кесіп беріңіз шаң. Біздің... Соусы, не? Гарнирін ерекше. Күрішке де ұқсайды, гранолаға да ұқсайды. Және өзінің ерекше дәмі бар. Өте дәмді, өте. Соусқа байланыс. Қышқыл тәтті. Қышқыл тәтті, е? Сол айтады. Е, апельсиннің де дәмі жоғалмаған қымбатты көрмен. Тауықтың да дәмі өз қалпында сақталған. Дархан Мырза, сізге көп рахмет айтамыз. Осылай дайындап көріңіздер, қымбатты көрмен. Үйдегі жақындарыңызға, қонақтарыңызға ұсынсаңыз болады. Ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Арнадан алыстамаңыз. Мен тағы да жегім келіп тұрам.